28-ші қысқы универсиаданың 6-ші жарыс күнінде Қазақстан шаңғышылары топ жарды. Командалық миксте Анна Шевченко мен Олжас Климин жеңіске жетті. Бұл өзі жұртқа ұнайтын жарыс. Бір қыз, бір жігіт аралас команда құрып, кезекпенен жарысады. Мысалы, бәсекені Анна бастап 2-ші айналымда Олжас кезек алды. Әрқайсысы 3 айналымнан жүгірді. Бір айналым 1 шақырым 200 метрден. 29 команданың 12-сі финалға жолдама алды. Шешуші сында Ресей қарымды көрінген. Әсіресе Мария Давыденко мен Владимир Фролов алтын медальден басты үміткерлер саналды. Екеуі де Алатау кешенінде топ жарып үлгерген, бірақ Анна мен Олжастың да өз жоспары бар еді. Соңғы айналымдарды екпіндерін үдетіп, универсиада чемпиондар атанды. Мәре сызығын кескен бетте жеңімпаздарды құттықтауға біздің тілшілер де ұмтылды. Қуаныштымыз, қуанышта шек жоқ деген келет. Бәріне рахмет. Мамандарға да жангерлерге де. Қолдауын анық сезіндік. Мамандар шаңғыны майлап отырды. Үлгірді әйтеуір. Өз жерінде өткен жарыстың жөні бөлік. Жауапкершілігі де ерекше. Қарда қарымыңды арттыратын секілді. Бәрі таныс қой. Анау қолдаған ел де менің халқым. Алғыстан басқа айтарым жоқ.